Ал биздер синий трактордун бас кийимин жасайтын болабыз. Осылай губканы узунунан алып алабыз. Бул губканын узундугу 60 сантиметр, ал осылай ени 20 сантиметр болады. Осылай этип 60'da 20 етіп қиып аласыз, содан кейін 10-10-нан ортасынан бөлесіз, міне 20 ғой, соны 10-10-нан 10-ның ортасынан бөліп алыңыз, осылай сызып алыңыз. Міне үстіңгі жағын осылай істейміз. Осылай үшбұрыштаймыз. Бұл үшбұрыштың мына жері сантиметрі 6 сантиметр болады. Сіз сонда 6 сантиметрден бүйтіп бүйтіп бөліп алыңыз. Сосын барып линейкамен осылай мынаяғы 3 қалат, мынаяғында 3 қалат, сонда үшбұрыштай бересіз де, бүйтіп үшбұрыштап жасап қоясыз. Содан кейін мына жоғары жағындағы үшбұрышын қиып тастайтын боламыз. Міне. Мынаны қалдырамыз. Осылай қиып тастаймыз. Міне көріп тұрсыздар ма? Мынаусы бізге керек емес. Жоғары жағындағы төңкеріліп тұрған үшбұрыш керек емес бізге. Осыны біздер кесіп тастаймыз. Сосын біріктіретін боламыз қазір. Ал енді мынандай етіп қиып алдық. Енді осыны жапсыратын боламыз. Енді мына жағына клей жағамыз. Сосын екеуін бір-біріне біріктіреміз. Осылай біріктіреміз. Барлығын біріктіріп шығамыз клеймен. Сонда біздің бас киіміздің пішіні дайындала бастайды. Осылай мұқият жапсырып алыңыздар. Ыстық клеймен жапсырсаңыздар да болады, немесе машха клеймен жапсырсаңыз да болады. Міне осылай. Мына бірінші осылай осылай жапсырып алыңыз. Екі-екіден жапсырып алыңыз. Содан кейін барып қалғанын біріктіреміз. Мінекей біздер бір-біріне жапсырып тастадық. Енді мынаның араларын біріктіретін боламыз. Бірінші өзімізге ыңғайлы болсын деп, оңай болсын деп мына 2-2-ден біріктіріп алдық. Енді мына 2 біріктіргенде мына 2 біріктірілгенге қосамыз. Ұстап тұрамыз кішкене келейміз кеуіп кеткенше. Мінекей қараңыздар, біздің бас киіміміз уже ұқсап жатыр, иә. Осылай барлығын клей жағып біріктіре беретін боламыз. Мінекей барлық жағын біріктіріп тастадық. Мына енді осылай ұзынынан екі жағын біріктіретін боламыз. Мінекей бас киіміміз дайын болды. Енді алды жағына кепкі сияқты етіп козерогын істейтін боламыз. Содан кейін сыртына матамен қаптаймыз. Сал жағына доғалдап жасап алайық. Жиырма сантиметр алайық. Сосын оның ортасынан мұны доғалдап былай қиямыз. Мынаның ал жағына жапсыратын боламыз. Мына іш жағында кішкене доғалдап алып жіберіңіздер. 1 сантиметрге ішке қарай. Сосын мына жерге ал жағына жапсырып тастаймыз. Міне біздің кепкіміз осылай болады.
Мінекей біздің кепкіміз дайын болды. Енді сыртынан көк түсті матамен қаптап тастайтын боламыз. Қапталу жолын келесі видеодан көресіздер. Енді біздер мына жасап қойған, губкадан жасап қойған бас киімімізді қаптайтын боламыз матамен. Дәл мынаның бас киімін жасадық қой, дәл солай етіп матаны да жасап аласыздар. Но ішкі жағына, сыртқы жағына осылай етіп екеуін осылай ойсойтып қиып-қиып жасап аласыздар. Мына алдыңғы жағына мына осылай етіп міне екі доғалдап мата қиып аласыздар. Мына іш жағынан тігіп шығасыздар. Сосын барып кигізіп, барлығын бір-бірімен біріктіретін боламыз. Қолмен тіксеңіздер де болады, немесе машинкамен, мына жерін машинкамен біріктіріп барсаңыз болады. Біздер мына губкіде клеймен біріктірдік қой мына үшбұрышшыларды. Мына жерде біздер қазір тігіп аламыз бірінші барлығын осылай біріктіріп, сосын барып бас киімге кигізіп, бәрін тігеміз, бөліктерін барлығын тігетін боламыз. Қазір мен мынаның араларын барлығын тігіп алайын. Сосын келесіде көрсетемін. Мінекей бас киімді мына жаңа үшбұрышшыларын біріктіріп тігіп алдық. Ішкі жағында солай біріктіріп тігіп алдық. Содан кейін мына жерін қосып тіктік. Қолмен тіксеңіздер болады. Мен мына жерде машинкамен тіктім. Енді мына біздердің козерогы бар ғой, соны осылай мына қараңыздар. Іш жағынан тігіп алдық. Осылай екеуін біріктіріп, сосын енді осылай кигізіп, мынаны қазір қолмен тігіп шығамыз. Мынаны тартып тұрып барлығын ине жіппен тігіп шығатын боламыз. Мына астын үстін бәрін тігеміз. Сосын мына бас жағына домалақтап, ішіне губка салып домалақтап матамен қаптап осындай дөңгелек істеп қойсаңыз болады. Содан кейін біздің бас киіміміз дайын болады. Міне уже біздің бас киіміміз дайын десек болады. Мына жері тігісі қалды, болды. Мінекей бас киімімізді тігіп тастадық. Міне осы тігісін көрсетпеймін десеңіздер, осы жерден осындай арқанды жүргізсеңіз болады. Мына арқан тесманы осылай әдемілеп, мына жерінен алдынан айналдырып, жүргізіп, әдемілеп бас киімдеріңізді жасап қойсаңыз болады. Мен қазір мына айналдырып осылай бас киімді жүргізетін боламын. Клеймен жапсырып тастаймын әдемілеп. Содан кейін біздің бас киіміміз дайын болады. Вау, міне біздің синий тракторымыз дайын болды. Міне киімін көкпімбе кетіп тіктік. Трактордың өзін осылай көк матадан жасады. Ал сіздерге мастер класс түсінікті деп ойлаймын. Осылай жасап алыңыздар. Осындай аниматор костюмдерді жасап табысты болыңыздар. Қалай, күшті ма?